нәрседен ғашық бол, еш нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмір алдында, оған қайғы ғалымды көрсеңіз. Бір сұлу қыз тұрыпты, хан болмай, хан тазалық ядырып жыр алтын, күміс киемін қанға. Жасында ғылым бар деп ескермедің, пайдасын көре тұра тексермедің. Ержеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кешірмедім. Бұл махрұм қалмағыма. Ұяламын дегені көрмешім, ұяламын дегені көрмешім. Ұсақ қулық бір ғана өмір үшін, татырды достықта жоқ қастықта. Өлсем орным қара жер сыз болмай ма, өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім өз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге Сәулесі судады ауылдың маңы сен сай, тасыған өзен өрінде. Ауылдың маңы сен сай, тасыған өзен өрінде. Санасы білмейді іштегі ғашықтың жарасы, білмейді іштегі ғашықтың жарасы. Осы жұрт Искендірді білемекен, Македония шаһары оған мекен. Филипп патша баласы еркөнілді, мақтан шегіш қызған шах адам екен. Филипп өлді, Искендір патша болды, жасы әлі 21-ге толды. Өз жұрттың аз көрініп көшелерге, көз алатып қарады оң-соңды. Сұмдықпен әскер жиып қаруланды, жақын жерге жау болды, тұраттанды. Көп елді күтінбеген қырды жойды, ханды өлтіріп қаласын тартып алды. Жазасыз жақын жердің бәрін шақты, дарияның суындай қандар ақты. Шапқан жердің бәріне бодан болып, үкіметтің қолынан тартып алды. Искендір ел алмаған қан қоймайды, алған сайын көңілі бір қоймайды. Араны барған сайын қатты ашылып, жердің жүзін алуға ой ойлайды. Қаншер қаһарлы хан ашуы көп, атағынан қорқады жұрт қайғы жеп. Сол күнде қошеметші айтады екен, ханның ханы патшаның патшасы деп. Атағы талай жерге оның жетті, жердің жүзін алуға талап етті. Есепсіз әскер етіп жырақтанып, есіткен елдеріне жүріп кетті. Алдынан шыға алмады ешкімнің, бәрінде алды қорқытты жолдағының. Жан шықпады алдынан, тоқтауы жоқ, жер жүзін жеке билеп алмақшымын. Сақшы, су әкелші. Суда бітіпті ғой. О, анау отырған не? Су сияқылды ғой. Әскерім, мына суды ішіңдер, беттеріңді жуыңдар. Сақшы, балға келші.
неткен дәмді балық мынау. Мына су сиқырлы су. Осындайда ғажайып бола ма екен? Бір бай елден шыққан су шығар. О, патшам, дұрыс айтасың. Өрлеп барып үстіне тігеліп ту. Бұл салқын тәтті суға қаныңыздар, шақ келер маған жан жоқ наныңыздар. Менен қалмай бұл суды шапшан өрлеп, талқан қылып шақарын алыңыздар. Жиналыңдар әскер, бұл бай елі барып басып алалық, аттан! Аттан! Қақпанды аш! Аш дедім қақпанды! Қақпаны саған аша рұқсат жоқ. Бұл Құдайға бастайтын қақпа. Ашпаймын, Аллах кет. Білмесен, мен Ескендір патша деген. Жер жүзінің соғыста бәрін жеңген. Қақпанды аш, хабарыңды айт, білдір маған. Қорлығым өзім тауып көз көрмеген. Мықтымын деп мақтанба, ақыл білсен. Мықты болсан өзіңнің нәпсіңді жен. Іші тар көр алмастың біреу сен. Ондай кісі бұл жерге келмейді тен. Талпынған талаппенен менде бір ер. Көп жүрдім, кездей келдім көрмеген жер. Ем болмаса халқыма көрсетейін. Сый қылып белгі болар бір нәрсе бер. Сыйым осы падиша, мынаны ал. Ішінде бір нәрсе бар, ақыл берер. Апардағы ойланып көзін сал. Бұл неткен мазағын? Кімді мазақ еткің келеді? Мен жарты әлемді жаулаған Ескендір патшамын. Не, сый беруді де білмейді екенсің. Бұл қу сүйек менің тенім бе? О, патшам, ашулан бар. Сабыр ет. Қасиет бар бұл сүйекте. Көзіне көрсетейін, хабардар бол. Таразын әкеліп тұр. Мен саған түсіндірейін. Әкеліңдер таразы. Қазынадан алтын күміс, үнжу маран әкеліп, бір жағына салыңдар. Ал екінші жағына мына қу сүйекті салайын. О, патшам, қара, енді қайсысы ауыр екен? О, ғажайып, мына сүйек қазынаның бәрін жеңді. Енді мен қаруымды салып көрейін. О, керемет, данышпан Аристотель, мына сүйекті басарлық нәрсе бар ма? Ақылмен ойлап тапшы. Не деген керемет? Мына бір керемет іс болды. Мәнісін айтып берші, хакім. Бұл адам, көз сүйегі, тояма адам, мұң мен санға, жеміт көз, жер жүзіне тоймаса да, өлсе тояр көзіне құм құйғанда. Кәпір көздің дүниеде аран үлкен, алған сайын дүниеге тоям әкен. Қанша тірі жүрсен де өлген күні, өзге көзбен бірде-ақ болады екен. Ашуланба, ей патшам, айқайындат, алтын қақпа бермеді сізге рұқсат. Сый сұрадың бергені бір қу сүйек, мұны көріп алыңыз, сіз де ғибрат. О, құдайым, бекерлі екемен барлық жасаған жауыздығым. Байлық қуамын деп қаншама қан төгілді. Жиналыңдар әскер, кері қайтамыз елге. Бекерлік екен барлығы. Бекерлік.
Қу өмір, жолдас болмас аяқ өтер, өз күлкіне өзің қарық болма бекер. Ұятың мен арыңды малға сатып, ұятсыз да иман жоқ түпке жетер. Ақылсыз өзін мақтап былжырайды, бойына өлшеп сөйлейсің нен құрайды. Жақсы болсаң жарықты кім көрмейді, өз бағаңды өзінен кім сұрайды. Рөлдерде Абай Құнанбаев, Орынбай Алмас. Ескендір Зұлқарнайын, Ермекұлы Ерхан. Аристотель, Мирам Нұржан. Бірінші сақшы, Амантай Дидар. Екінші сақшы, Көкенов Асқан. Бірінші жау аскері, Қабиден Ақжол. Екінші жау аскері, Жайлаубай Темірлан. Қақпа күзетшісі мен Қабиден Айтуған.